Иңізге яқшылық балы қарушылар, эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадио компанияның оғай бөлігі. Береміз соң хабарларды. Суворов станицасында батырлерге ту ерлерін бірінші асылаушыларға естелік ашылынды. Ноғайдың алал олы экономика әлмелерінің кандидаты Йылмамбет Хусинович Таңғатов дүниядан кешті. Республикан баспа министерствасы терроршылыққа әм экстремизмға қарсы шыққан материалдардың авторларын сауғалады. Ставрополь крайының Суворов станицасында батырлерге ту ерлерін бірінші асылаушыларға естелік ашылынды. Бұ естелікте бізім ердеслердің атларда бар. Толық хабар бізім корреспондент Фарида Сейдахметованың репортажында. Озған өмірдің 50-ші иларында Қарашай Шеркеш автоном областы Ставрополь крайына кірген. Ем өкметтің яшауында болған құрылысларда, ту ерлерді, целинады асылауда Саулай Совет Союзының халқыларымен бірге бізім Ноғай халқыда қатынасқан. Бұ естелікті құруды баслаған, ем иығынлаған Владимир Кайышев. Оның атасы ту ерлерді асылағанлардың бірісі болады. Байрамшылау митингте Қарашай Шеркеш Республикадың икон елшілігі қатынасты. Республикадың ауыл хозяйства министрі Анзор Баташев, мұсылманлардың дін управлениесінің башысы Исмаил Әжібердиев, халқ иенінің депутаты Хасан Хубиев, Еркіншахардың агротехникалық колледжінің башысы Азамат Матакаев. Естелікте атлары өмірлерге басылған адамдардың ішінде бізім Ноғай егіт ісшілер. Иса Сейдахметұлы Атуов, Амит Нұрмағаметұлы Байысов, Рамазан Янғазыұлы Құрманакаев, Ем Қаншауби Азаматұлы Құрмангулов. Бұл естеліклі күн Ноғай районының елшілігінде іс егітлердің тудықлары Майок Байысова, Ирина Құрмангулова, Шамиль Имвера Атуовлар, Фатима Құрманакаева бар еділер. Бүгін біздің яшауымызда естеліклі күн, не десең, үйкен естелік ашылады. Даңғыл ерлерді істілеген адамларға. Онда менің ақамда болған, игі етіп, құлық етіп, үш айдың ішінде екі медальман сауғаланған за освоение целинных земель, әм орден Знак Почета алып келген. Біз бүгін бір яқтан өктем сүйіміз, қуанамыз. Бір яқтан көңгіліміз бұзылады. Не десеңіз, на күнге ақамыз еткен болса, о да ерегі өктем бойлақ болар еді. Сау яшауын ол ерде құлық өтіп кеген, сыйын тапқан, кішкейден алып, 14 ясынан құлық өтіп басылаған, ем орден Ленинасы болған, орден Октябрьской революции, екі орден Знак Почетасы болған, сыйын тапқан адам болған, ем біз соға ұсама шалсамыз. Еркіншахардың агротехникалық колледжінің башысы Азамат Ибрагимұлы Матакаев сосы естелікті құруға, ем онда Ноғай ауыл хозяйства құлқышылардың атын өмірлерге сақылауға үйкен үлісін қосқан. Колледжде Владимир Кайшевтің атасы Григорий Кайшевтің атын ергістетан стипендия бар. Мұнда оның есін берк сақылайдылар. Ем совет иларында өз ісілерімен атларын даңқпан айттырған адамлер бірде мұтылмаяқлар. Фарида Сейдахметова, Ахмат Чочаев, Расул Бердиев, соң хабарлар. Суық хабар. Ноғай халқының алал ұлы. Мілет тарихында атын даңқпан әм икон сыйман айтырылған Йылмамбет Хусинович Таңғатов дүниядан тайды. Оның яшау йолы ақында Рабиат Кокова хабарлайды. Йылмамбет Хусинович Таңғатовты ноғайлар яшайтан юртларда танымайтан адем йоқ болар. Игі касиетімін. Алдына салған мұратларына етсу ниетті қайратлы ұмтылысуымен, терен білімімен ол халқ арасында сый абырай тапқан. 1971 жылда қолына агроном экономистің дипломын алған Яс Тюмен областының Восход колхозында сілеген. Соң бақты оны Қобанның енет ерлеріне әкеледі. Йылмамбет Таңғатов Еркинюрт совхозында бас экономист болып 4 жыл сілейді. Сол елларды Йылмамбет Хусинович яшауының ең насыплі шағы деп санаған. Мұнда ол сыйолдаслары арасында сый қазанып, икон етімсілерге етіскен. Хилы заманы озған соң Таңғатовты Қарашай Шеркеш апкомының ой етуімен Еркинюрт совхозының специалистлері үшін экономикалық білімді өстіру мектептің басшысы етіп беркіткенлер.
Элбетте, білім артық, өз ісіне яуаплы специалистлер қайсы ерде де керек еді. Сөйтіп, заманның барысыман Елмамбет Тангатовты юртымыздың ауыл хозяйствасын яңы дережеге көтеру мұратпан баленше хозяйстваларға құлық етпей шақырғанлар. 1988 жылда Елмамбет Хусинович Ставрополь қаласының ауыл хозяйства институтының аспирантурасына оқыма түскен. 4 жыл оқып, үлмілік құлығын етімісілі яқлап, экономика үлмілерінің кандидаты деген үлмілік дережеге. Соң Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы экономисті, іс ветераны деген икон атларға тиісленген болған. Айтқым келеді, мен Ноғай район еткен заманда бек көп халастық, бек көп өтті. Ноғайларда аз болсақта таза болайық, аз болсақта өлмістік. Ноғай екен, Ноғайшылықты көрштекті көп жүрдік. Елмамбет соларын бірінші ясы ол, бірінші алды да байрағын алып елгім ясы. Сон еткен затын сөйле ақылға әкелсем, Рамазан, Елмамбет, етіспей сөйле. Айтамын мұнда бізім ғолатта болған ясылар етпа болақ, қанатсыз қалдық, еке ой қанат еді көтеретан, мүлетті көштетан, солар еді. Юртымызда орынласқан СКГТА-да Елмамбет Тангатов бухучет ем аудит кафедрасының басшысы болып әрекетлеген. Йоғары білімлендіру оқу отанын аяқ үстіне салуға. Студентлерді білімлендіруге Тангатов яшауының 20 жылға жуық заманын бағыслаған. Әр күн білім сандығын толтырып барған еркісі қатыны Нина Юнусовнаман халық сұқыланған білімлері артық, тәрбиялары йоғар болған алтындай үш әулетті тәрбиялағанлар. Олар бәрісі де ата жолын қуып аспирантурады құтылғанлар. Міне академияда преподавать еткен заматында именно вот как специалисту, именно папаға под него открыли вот кафедру сельско-кредитная кооперация деп. По кооперации он просто действительно был специалистом. Выигрывать еткен международный грант 313 тысяч долларов. Сонаға центр ашып, специалистов он готовил. И неше студентке помат еткен, студентлерге. Неше адемті доцент етіп көтеріп, көтерген. Кішкелей айтаманда бір адемін ақымы еткен. Ялғыз өзі, өзі добиваться етіп, өзін знаниелерімен. Көтеріп, біреу помат еткен ең. Вот, вообще, ялғыз өзі. Үйсөйт баратан еді, қаған күнге шейм, көтіре настолько папа дисциплинирован еді, настолько собран еді, настолько у него вот этот дух у него такой был, что у него все было расписано. Алцатте тренировка, до последнего сөйт тренироваться еді. Көтіре үйзінің артынан сөйт қарап, көтіріп полный был режим. Бір минут отырға ең. Екі керем арабша Құран оқыған. Намазларында қылып. И вот көп мне, біз жиылысып, нетіп, папа хабарласпа сүйетан еді. Икон, идеялар бар еді. Айтяғым ем Ноғай халықты бек сүйетан еді. Бүгін Елмамбет Хусинович Тангатовтың іс кабинеті иесін йойып, тып-тынықта тұры. Бар мағлұматлар, қағытлар, қалем, ол салғанша тұрады. Балаларына ем халқына икон көрім болған еркісідің аты мұтылмас деп білеміз. Рабет Кокова, Роберт Джигутанов соңы хабарлар. Қарашай Шеркеш Республикадың Мүлетлер ары қатынаслар министерствасында терроршылыққа әм экстремизмға қарсы шыққан материалларын авторлары сауғаландылар. Толық хабар бізім алдыда репортажда. Терроршылық әм экстремизм бізім бүгінгі яшауға терен кіріп, әйелерге, халқларға, үкіметлерге икон зарара келеді. Қышық елға түскен қиянатшылар тек өз яшауларын антуыл, әйелінің балаларының да яшауларын қауіпқа түсіреділер. Сол азапты бізім яшаудан түбі тамырыман йоғы ету үшін бек икон күш салынады. Ембу істе журналистлер өз қосымларын кіргістеділер.
әдетінші елдің ұзында бізім республикадың мүлетлер ара қатнасылар ем баспа министерствасы терроршылыққа ем экстремизмге қарсы шыққан журналистлер конкурсының тамамын белгілейділер. В непростое время, в 2020 году, в эпоху ковида, нам удалось провести конкурс журналистов. Мы весь год собирали материалы, авторские материалы журналистов нашей республики по профилактике терроризма и экстремизма. В этом году, что радует нас, количество материалов было в разы больше, чем в прошлом году. И из года в год, я надеюсь, что конкурс будет развиваться и охватывать все новые направления в журналистике, в интернет-журналистике. В этом году мы подвели итоги. 12 номинаций было, 3 номинации новых. Это видеооператорская работа, это внештатный сотрудник и лучший авторский материал муниципальных СМИ. Хочется отметить, что уровень работы из года в год растет. Бу байрам күнінде республиканың телерадиокомпанияларының баспа амалларының журналистлері сыйлы барғыларман сауғаланадылар. Солардың ішінде бізім қалемдасыларымыз, Қараша Шеркеш телерадиокомпаниядың журналистлері Ольга Савенко и Фатима Даурова, Ноғай Даусы газетінің журналисті Қырымхан Дабагова. Бізім яшауымызда терроршылыққа қарсы күрес арзаманада манәлі болып қалады. Со темады біз ардайым газетадың бетлерінде ашқылаймыз. Әлбетте, бұл бек манәлі тема. Бүтінді сөйлігі яс өспірді тура елға салып тербиялау үшін. Бүгінгі амаламада бізге сонда еғарысы етілгені, бізім құлығымызға белгі берілгені үшін бізім республикамыздың басшылығына, министерствоның басшылығына икон разылығымды білдіремен. Фарида Сидахметова, Ольга Савенко, соңғы хабарлар. Сөйле болса, күнәлі ақында қысқа білдіру. Бүгін Қарағыс айының етісінде республика бойынша күн ашық. Черкес қаласында кеше 3-5 градусқа дейін төмен, күндіз 1 градусқа дейін көтерілмек. Ноғай районында кеше 3-4 градус суық, күндіз 1 градус жылы көрсетеді. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Пандемияман байланыста республика бойынша орта мектеплердің баленше класслары дистанционлық оқуларға көшкенлер. Яңғы кепте оқу ақында Черкес қаладың 5-ші гимназиядың Ноғай тіл әм әдәбиет оқытушысы Джулиета Бештауова ойыман бөлсөді. Яқшы болсын. Сөйлеуі мұна пандемия заманларда денсаулық сақлар үшін көп балалар дистанционлы оқуға көшкенлер. Кенеде болсын, біз бірінші кластан 4-ші класқа шкен балаларды расамыз, балаларға оқу білім береміз. 9-ші кластың балалары келеді бізге, 11-ші кластың балалары келеді бізге урокларымыз, дәрістерімізге. Орта кластың балалары үйде дистанционы оқуда ұлтырадылар. Незат етеміз біз оларман. Сөйлі бек көп программалар бар. Со программалардан біз сайладық, аудио уроклар, видео уроклар. Мен көп оқытушылар озатты ет алмайдылар. Неге десе олардың класларында 30-40 бала бар. А менім Саулай гимназияда болған ноғайлар 30 бала боладылар. Мен соларды незат етеменді группаларға бөлдім ару етіп класларман. Соларды соларман бірге онлайн урокларда озғараман. Бек сағынсам, балаларымды сонда көремен. Хабарласқан дәтеміз, дәрісімізді озғарамыз. Сонадай дәрісілер озғарамыз. Видео урокларды қайтып етемізді. Біз басқа оқытушыман бірге сөйлесіп, мен әзірленемен, тақтада әзірлеймен, керек кітапларымды әзірлеймен.
Эм дәрісімді озғараман, видео дәрісімді озғараман. Мені яда телефонға, яда камераға снимат етіп, ондан соң біз оны флешкаға иверіп, балларға иверіп, әне сонадай урокларда озғарамыз. Аудио уроклар, ол сөйлем уроклар. Біз керек затларымызды, яңы темамызды, конгулерімізді, көттері затларымызды аңлатып, айтып, балаларға со аудио урокты ивереміз. Книгалары, кітаплары йок боса, со конгуды картке түсіріп, онда картпен ватсаппан ивереміз. Эм сонадай балаларман бірге қатнасуман дәрісілер озғарамыз. Балы қараушылар, білдіру бөлігі болса, өз қолығын бұттырды. Тексіз экранлардың алдынан кетпе асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бардырайық. Мен болсам, сізбен аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз.